Саламатсыздар ма, құрметті студенттер? Бүгінгі онлайн сабағымыздың тақырыбы топалан ауруы. Топалан жіті өтетін, өлі тиіп, күйдіргі тектес қабыну ретінде байқалатын жұқпалы ауру. Бұл ауру малдың әр түлігінде өзінше аталып келеді. Топалан атауы негізінде қой мен ешкіге тән. Жылқыда жамандат, талақ немесе қарабез, сиырда қараса немесе қарабез. Қарасаң қазіргі көзқарас бойынша басқа дербес ауру. Түйеде шелек немесе ақ шелек, адамда күйдіргі немесе түйнеме деп аталады. Қоздырушысы бациллус антрацис, ірі, қозғалмайтын, грамм-1 спора түзетін таяқша. Жануар организмінде және табиғи биологы бар қоректік ортада қауашық түзеді, және бұл қасиет уытты штамдарына тән. Өсуіне қолайсыз жағдайда ауада оттегінің қатысуымен 42 градус температура аралығында спора түзеді. Қоздырушы патологиялық материалдан алынған жағындыда бациллалар жеке-жеке немесе жұптанып, сирек жағдайда қысқа тізбек ретінде орналасады. Боялған жағындыда тізбектегі таяқшалардың шеті шорт кесілгендей, болмаса тіпті аздап дөңестеніп бітеді. Ал тізбектің өзі бамбук таяғы сияқты бунақтанып тұрады. Топалан қоздырушысының бастауы ауырған жануарлар. Олар бациллаларды нәжіс, несеп, сілекей арқылы бөліп шығарады. Микроб әсіресе өлер алдында жануардың табиғи тесіктерінен аққан қанды сұйықтықта көп болады. Қоздырушының ең басты берілу факторлары топаланнан өлген малдың өлексесі. Оның барлық мүшелері мен ұлпаларында бациллалар мейлінше көп. Індеттік ерекшеліктеріне келетін болсақ, топалан негізінен алиментарлық жолмен жұғады. Қоздырушы микроб жануар организміне ауру жайлаған жайылымда жем, шөп немесе су арқылы түседі. Оның денеге бойлай енуіне ауыз бен жұтқыншақтың кілегей қабығының зақымдануы, тістің тісеуі, гастроэнтерит жағдай туғызады. Организмнің төзімділігі жүдеген, ыстыққа ұрынған, авитаминозға шалдыққан кезде күрт төмендеді. Аурудың аэрогендік жолмен жұғуының ескермесе болмайды. Қан сорғыш жәндіктер, яғни сона, маса, көкшыбын көп болған жағдайларда трансмиссиялық жолмен де жұғуы мүмкін. Соналардың қоздырушы микробы ауру малдан ғана емес, өлікседен, ластанған су және топырақ ауру арқылы да жұғуы мүмкін. Симптомдары: әдетте жасырын кезеңінің ұзақтығы 3 күн. Аурудың негізгі 2 түрі бар: өлі тиген және күйдіргілі, карбункулездік деп аталады. Күйдіргі түрінде байқалған дерт процесінің орналасуына байланысты топаланның тері, ішек, өкпе, ангина түрлері болады. Топаланды балау әдістері: лабораторияға өлексенің жатқан жағының құлақ кесіндісінен арнайы шын түтікке қан тамшылары алынып, аузы балқытылып дәнекерленеді, немесе құлақтың кесіндісі жіберіледі. Міндетті түрде құлақ кесіндісінің орнын күйдірілуі қажет. Еріксіз сойылған малдың ішкі үлпершек ағзаларының өзгеріске ұшыраған бөліктері міндетті түрде көкбауыр немесе оның бір бөлігі, шошқаның жұтқыншақ, жағасты, сөл түйіндері маңындағы қан талаған жерлерімен қоса алынып, целлофан қапқа немесе пергамент қағазына оралып, арнайы темір қорапқа салынып, жолдама қағазбен бірге шұғыл түрде лабораториялық зерттеуге жіберіледі. Жіберілген материалдардан арнайы төсеніш әйнекке жағында алынып, анилин бояуымен боялып, микроскоп арқылы қаралады. Дара немесе тізбектеліп қатар орналасқан грамм-1 таяқшаларының көрінуі топаланға күдік туғызады. Топаланның індет ошағында жүргізілетін шаралар: топаланның індет ошағында алдымен карантин қойылып, ауруға шалдыққан мал клиникалық жолмен алынып, міндетті түрде індет ошағындағы барлық малдың дене қызуын тексеру арқылы олар отардан оқшауланып, арнайы топалан ауруына қарсы алынған гипериммунды сары сумен емделеді. Сары суды ірі қара, жылқы, түйе, қой, ешкі, шошқа,
өз мөлшерінде тері астына салынып енгізіледі. Қажет жағдайда гипериммунды сарысуды санитариялық тәртіпті сақтай отырып қан тамыры арқылы енгізуге болады. Мұнымен қатар симптоматикалық дәрі-дәрмектер, антибиотиктер, пенициллин, тирамицин, окситетрациклин қолданылады. Топалаңға шалдыққан малды оқшаулап емдегенде оларға қан сорғыш насекомдар жолатпау шараларын ойластыру қажет. Топалаңға қарсы алынған гипериммунды сарысумен емделген мал 14 күннен кейін арнайы вакцинамен салыну керек. Топалаңнан өлген малдың өлексесі өртелінеді. Орны күрек бойы қопсытылып, 14% формальдегид, 10% белсенді хлорлы бар әкпен немесе күйдіргіш натрийдің 3% ыстық ертінісімен дезинфекцияланады. Сол жерде бетондалып, бұл жерге арнайы белгі қойылып, айналасы қоршалуы шарт. Белгіде топалаңның орын алған күні, айы, жылы және белгі қойылған індет ошағында жер қазу жұмыстарының жүргізілуіне тыйым салынатыны жазылуы шарт. Егер тапсырма: топалаңның нақтылы балауын қою үшін жүргізілетін зерттеулердің схемасын құру. Екінші тапсырма: індет ошағынан арылу үшін жүргізілетін ұйымдастыру, шаруашылық, ветсанитариялық және арнайы шаралардың жоспарларын құру.